Қабірді зиярат етудің дұрыс бұрысы қайсы? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, вассалату аля набиина. Жалпы Құран Кәрімде Адам ата мен оның екі баласы Абыл мен Қабылдың арасындағы көрмеушілік, іштарлықтың салдарынан бір бауыр екінші бауырын өлімге қиған күннен бастап адамзат қабірін екендігін біледі. Яғни Алла Тағаланың адам баласына үйреткен заңы, бұл дүниемен қош айтысқан адам ол жер қойнауына тапсырылу керек. Ал енді сол мұсылманша қабірге зиярат етудің екі негізгі себебі бар. Бірінші себебі марқұм болған ата бабаларымызға дұға бағыштау. Солардың рухы, жаны жай тапсын, қате күнәлері кешірілсін деп жаратқан Алладан тілек тілеу. Екіншісі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқандай, адам ғибрат алуы. Сол ата бабалардың басына баруы арқылы өзі бір мезгіл бұл пәниде мәңгі қалмайтындығын есіне ойлап, бұл дүниеде мәңгі қалмайтындығын ойлап, ғибраттанып, ақыр күндердің күні осы жерге ол да келетіндігін ойлап, жанын тазарту. Өткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, егер бейітке, қабірге баратын болсаңдар, қабірде жатқандар, сендерге Алланың амандығы болсын. Алла қаласа, күндердің күні біз сендердің арқаларыңнан, арттарыңнан барамыз деп сәлем беріңдер деп айтуының мәні де астары да осында жатыр. Ал енді жалпы қабірде ата бабалардың басына көктас қою деген нәрсе бар. Бұл көктас үлкен ескерткішке айналып кетпеу керек. Ол қайтыс болған кісіге көрсететін ілтипат, ізеттілік ретінде соның өміріне жасаған бір елге сіңірген еңбегін бейімдейтіндей бір үлкен бір ескерткіш салу, немесе жаңағыдай мүсіндер тұрғызу, бұл біздің шариғатымызға және біздің қазақи салтымызға кереғар. Өйткен бізде қазақта еш уақытта ескерткіш деп айтпаған, көктас деп айтады. Көктас деген сөз ол сол марқұмның сонда жатқанын көрсететін бір белгі. Сондықтан қабірдің негізгі, бейіттің негізгі мәдениетінің әдемінің бірі де бейітте көктастар бір қалыпты болу керек. Сырттан қараған кезде әл ауқатты кісі немесе кедей адам деген секілді белгілер айшықталып тұратындай болмау керек.